Ал жобалаушы мамандар не дейді? Оны да сұрап көрелік. Қазір бізбен тікелей байланысқа Қазақ құрылыс және сәулет ғылыми зерттеу және жобалау институты акционерлік қоғамы басқарушы директоры Ералы Шоқбаров мырза шығып тұр. Ералы мырза, сіз байланыстасыз? Біз естіліп тұрмыз ба? Естіліп тұрмыз ба? Кеш жарық, құрметті көрермен, мына сіздердің сұрақтарыңызға жауап беретін болсақ, шатырлардың жел тұрғанда қирау себептері көбінесе проекттік жоба жасалынады үйге. Сол жобаны жобадан ауытқудың арқасында көбінесе шатырды желдер жұлып кетіп жатады. Бұлай тоқтала кетіп айтатын болсақ, құрылыс жобасын жасалған кезде көбінесе бұрынғы үйлер мынау көп қабатты үйлердің крышалы шатырлары мынау рулонды болып келген. Қазір көбінесе ішіне скатты крышалар жапқанның себебінде мына кейбір проекті жобалардан ауытқу болады. Мәселен, мынау бұрынғы крышалардың шатырларды алғанда оның үстінде пирог болады, жаңағы утеплитель дейді. Сол мына құрылыс жобаларын жасалған кезде, құрылыс жұмыстарын істеген кезде көптеген құрылысшылар сол құрылыс жобаларынан ауытқыған арқасында сондай келешектерге тап болады. Өйткені мына шатырды, жаңа шатырды орнатқан кезде үстіндегі утеплительді алып сол төбе жабындарына орнату керек. Мауырлат, жатындарды. Көп жағдайда құрылыс мердігерлік компаниялар ол проекті жобалық жұмыстарды орындамай, мынау утеплительдің үстіне қойған салдарынан қатты жел болған кезде жол алып кетіп жататын соның салдарынан. Ералы мырза, жалпы осы ескі үйлер деп жатырсыз, иә? Ескі ғимараттардың шатыры 50-100 жыл тұрса да желге ұшпайды ғой. Мұның сыры неде? Бұның сыры бұрында 50-60 жыл бұрын салынған ғимараттарда ол кезде шатырлар скатты шатыр болып, екі скатты шатыр болып жобада көрсетілген. Сондықтан құрылыс салынып жатқан кезде барлық құрылыс ережелері ол жерде көрсетіліп, ол бастан ол скатты шатыр болғандықтан жұлынбайтын себебі сол. Ал мынау кейінгі жұлынып жатқан шатырлардың көбінесе басында жағы тегіс шатыр болып, кейіннен эксплуатация жасағаннан кейін сол мәселе болып табылады. Көбінесе және де тағы да бір себептер бар, бұл шатырды эксплуатация жағдайы. Енді шатырды құрылыс жобасы әзірленіп, шатыр салынғаннан кейін шатырды дұрыс қолдана білу керек. Сол мәселеде көп себеп тегізіп жатады. Жақсы. Жалпы шатыр аталуының ұша беруі бір себептен табиғаттың әсері, бір себептен сапаға да байланысты дейсіз, иә? Бұл олқылықтарды жоюдың жолы қандай деп ойлайсыз? Алдағы уақыттарда осындай табиғат апаты болған жағдайда? Алдағы уақыттарда бұндай табиғи апаттардан шатыр жылу мәселелері көп болмас үшін мына құрылыс жұмыстары жасалған кезде құрылыс жұмыстарын жасайтын мердігерлік компанияға қатаң түрде қарау керек. Барлық құрылыс жұмыстарын проекттік сметалық жобаға сәйкес жасалынса, ондай келеңсіз жағдайлар болмайды. Рахмет, иә. Қадірлі көрермен бізбен байланыста болған Қазақ құрылыс және сәулет ғылыми зерттеу жобалау институтының басқарушы директоры Ералы Шоқбаров болатын. Біздің сұрақтарымызға жауап бергеніңізге алғысымыз шексіз. Біз жаңалықтарымызды жалғастырамыз.